Алматыда іске қосылған ТМД бойынша баламасы жоқ электрлі автобус құрастыратын зауыт жолаушылар тасымалына дайын. Қытаймен бірлескен тың жобаның алғашқы нәтижесі көрсетілді. Заманауи қоғамдық көліктер экологиялық таза әрі үнемді. Жылына 1000 автобус құрастыруға қауқарлы кәсіпорын жайында тілшіміз Аршын Кемелжанның бейне материалы. Бір ай бұрын іске қосылған Хайгер Квазир зауыты Алматы қаласын бір жылда 1000 заманауи автобуспен қамтамасыз етуге дайын. Қазір кәсіпорында екі үлгідегі қоғамдық көлік құрастырылады. Электр қуатымен жүретін қоғамдық көліктер ең алдымен экологиялық таза және үнемді. Яғни сұйық отынмен жүретін автобустар 300 шақырым үшін 22 мың теңгенің жанармайын жағады. Ал квазир автобустары аталған қашықтық үшін бар болған 3200 теңгенің электр қуатын пайдаланады. Бұл автобусты эксплуатация кезінде дизельмен әлгі газбен жүретін автобусқа қарағанда бір автобус жалпы есеппен айына 500 мың теңге экономия береді. Зауыт Қытайдың Хайгер компаниясымен бірлесе жұмыс істейді. Өткен аспан асты елі әлемдегі электрлі көліктердің 99% өндіреді. Қытайлық компания болса, біздің ғалымдардың өнертабысын жоғары бағалап, өндірісте пайдалануға келісім жасасқан. Заманауи Хайгер квазир автобустары бір орталық арқылы бақыланады. Осы салада білікті маман дайындау үшін кәсіпорын іріктеуден өткен студенттерді аспан асты еліне жіберіп білімдерін асырмақ. Бұл Қазақстан Республикасында алғашқы жасалып жатқан электрокөліктердің және Қазақстан Республикасына ірі жобаларын біріне қатысуына мүмкіншілік ағаныма өте қуанамын. Бұл зауытта біздің студенттер тек қана теория жүзінде емес, тәжірибе жүзінде де білім алуда. Айта кетейік, Германия, Норвегия, Нидерланд және Франция мемлекеттері алдағы бірнеше жылда толықтай электр қуатымен жүретін көліктерге ауыспақ. Ол үшін арнайы жеңілдіктер мен мемлекеттік бағдарламалар жасалған. Өйткені заманауи технологияның қоршаған ортаға зияны жоқ. Аршын Кемелжан, Сержан Жұмабаев, хабар 24, Алматы облысы.